қайырлы күн құрметті көрермендер абай жолы бағдарламасының бүгінгі дәрісінің тақырыбы қазақ театр сахнасындағы абай бейнесі алдымен кіріспе ретінде айта кететін болсақ абай сахнаға қашан келді деген мәселеге назар аударуымыз керек бұл жерде абайдың көзі одан кейін өлеңдері аудармалары басқа да жаңа халық ішінде кең таралып тіпті жаңағы сахналардан орындалған білеміз тіпті ұзатылатын қыздың жасауында осы абайдың өлеңдері қолмен жазылып бағалы құнды сыйлық ретінде берілетін болған ал енді абайдың өлеңдері сахнаға қалай шықты дейтін болсақ біз осы жерде семей қаласында 1890 жылдан бастап музыка мен драмалық өнер әуесқойларының қоғамы деген ұйымның ашылуымен байланыстырамыз себебі осы жерде кейін жиырмасыншы ғасырдың басында шығыс кештері деген әдемі кештер өткізілетін болады мұнда этнографиялық ол кездер театр деген жоқ этнографиялық кештер болады да осы жерде қазақтың бұрынғы ескі өмірінен әртүрлі жаңағыдай кештер өткізіліп тұрады және де осы жерлерде абайдың алғаш рет қайтқаннан кейін он жыл өткен кездері абайды еске алу кеші өтіп осы шығыс кештері аясында сахнада абайдың өлеңдері оқылады әндері айтылады бұл шығыс кешті семей қаласындағы зиялы қауым өкілдері назипа құлжанова баяндама жасайды одан кейін жаңағы әндерін ә, мынау әлмағамбет мұқа секілді ә, ақын әншілер абайдың балалары кәкітай тұрағыл, әкелерінің әндерін айтып осы кеш тарихта жазылып қалады ал екінші абайдың сахнаға шығуы абайдың өлеңдерін дейміз бұл келесі жылы он бесінші жылы болады 1915 жылы және бұл жерде біржан сара айтысы да осы жерде көрсетіледі және үшінші төртінші бөлімдерінде жаңағыдай өлеңдер оқылып әндер айтылған кездері осы абайдың ырғақты татьянаның әні жарқ етпес әндерін әлмағамбет әнші қыз крыловтан аударылған бұлбұл -бұл мен есек және басқа өлеңдерін қаныш сәтбаев сол кездегі семинарист алар орындаған екен міне абайдың сахнаға шығуы жарнамаға шығуы осы кезден басталады ал енді ә, абайдың қазақ театрымен байланысына келген кездері әрине біз бірінші кезекте ұлы жазушы ойшыл ғалым ә, мұхтар өзіпті аттап өте алмаймыз мұхтар абай жолы абайдың өмірмен өмірі мен шығармашылығы туралы жазған роман эпопеясының жазылуы осы абайды сахнаға алып келді десек болады бұл енді отызыншы жылдардың ортасынан бастап абайдың жинақтары шығарыла бастайды 35 бесінші жылы абай еліне барып мұхтар әуезов осы алматыдан длатыф хамиди деген композиторды алып барып абайдың шәкірттерінен жаңағыдай өз аузынан әндерін жазып оттыға нотаға түсіріп өлеңдерін сол жерде қайым мұхаммедқановтың үйінде жинап сол жерде тым жаңағыдай зерттеу жұмыстарын жүргізіп көз көргендердің бәрінен деректер жинастырыла бастайды сөйтіп абай жолы жазылып бастайды да бітпей жатып біз білеміз абай жолы 42 екінші жылы бітті бірінші кітабы 39 тоғызыншы жылы абай трагедиясы жасылып бітеді күзде бұл соболевпен бірге сол кездегі ленинградтан келген белгілі аудармашы жазушы мұхтар әуезовтың қасында жүріп бірге осы абай трагедиясын жазып 39 тоғызыншы жылы бітіреді дияр қонаевтың айтуы бойынша осы кезеңдегі жұмыс екеуі біргелікте жоспар құрады да абай трагедиясын жазып ал толықтай абайды трагедиясын әуезовтың өзі жазып шығады енді ерекшелігі не деген кездері бұған дейін бірде бір абай туралы дерек енді аз азын аулақ деректер болады бұл енді білетін біздің төңкеріске дейінгі шыққан қайтыс болған кездегі азын аулақ деректе және көз көргендердің несі осы жайына келген кездері ә, бірінші осы спектакльді қоятын болып кім қойлады қояды деген мәселеге келген кездері бұл жерде қазақ театрында басқа ұлттың өкілдерінің режиссерлары жұмыс істеп жатқан болатын бірақ осы абайды қазақ режиссер қойсын деген шешім қабылданады да ұлт театрына ә, гитисті бітіріп келіп 35 бесінші жылы жұмат шайынның жолдамасымен барып ә, гитиске түсіп мәскеуде оқып енді дипломдық жұмысын шиллердің зұлымдық пен махаббатын қоямын деп келген асқар тоқпанов болатын сол кездері мынау пьеса бітіп және абайдың қырқыншы ә, жылы атап өтілетін еске алу жылы болады да жаңағыдай қырқыншы жыл сол жылға ыңғайлап абайды қойылу керек деген шешім қабылдаған кездері жаңағы асқар тоқпановқа жаңағы мына жұмысыңды қоя тұр сен мына абайды қоюың керек деп ө, осы жұмысқа тартады әрине жас асқар ә, тоқпанов келіспей қиналған кездері болады себебі материал жоқ асқар тоқпанов өз естелігінде айтып кетеді бір ғана материал болды дейді баспа жүзінде абайдың заманы абай туралы бұл дейді отыз жетінші жылы ұлы пушкиннің жүз жыл толуына байланысты ма мәскеудің сұранысымен мұхтар әуезов абай жолы эпопеясынаның татьянаның қырдағы әні деген үзіндісін орысша жариялап кейін қазақша жарияланған болатынбұл сол ғана материал болды дейді абай жолынан басқа ешқандай дерек жоқ сондықтан да дейді мен қиналдым бірақ қиналсам да дейді сол жердегі қоюшы топпен бірге біз дейді үлкен жұмыстар атқарып әуезовтан көп нәрселер дерек біліп және қырқыншы жылы арнайы осы қоюшы спектакльді қоятын делегация семейге барып семейде тағы да сол қайым мұхамедхановтың үйінде отырып сол жерде біраз ә, көз көргендерден сұрап біліп кім заманы қандай костюмдері киген киімдері қандай басқа да басқа көп деген нәрселерді осы жерде анықтап білетті, және асқар тоқпанов осы трагедияны алғаш рет қазақ сахнасына қояды енді ауезовтың ә, бұл шығармасында ә, абай өмірінің соңғы кезеңдері алынады егер абай жолында біз сонау абайдың жастық бозбала күнінен басталатын болса бұл жерде абай біраз жасқа келген өмірінің аяғында мынау шәкірті айдар мен ажардың несіне кірігіп оразбай мен жиреншелерден қорғап қалу кезеңі қамтылған болады бұл сондықтан да абай жолы әлі жазылып біткен жоқ бірақ неге осы өмірінің аяғынан алып отыр дегенді қараған кезде біз көреміз ауезов Ә, романды жазу барысында ә, нақтылы жоспармен жазған және де қажет кезінде трагедияға қажетті материалды суырып соңғы бөліктерінен суырып алып сол ә, трагедияның ә, негізгі желісі етіп алады және бұл ә, жерде айта кететін мәселе қазақстанның жиырма жылдық мерекесі қарсаңында осы абай трагедиясы әуезовтың осы арнайы датаға ә, арнаған ә, сыйы болып есептелінеді және сахнаға қырқыншы жылдың аяғында қойылады асқар ә, тоқпанов айтады біз 6 айдан аса жұмыс істедік дейді абайды кім орындайды деген кездері тағы да үлкен ә, сұрақтар туындайды енді бұл жерде қазақ театрының ұлт театрының дейміз сол кездегі сахнасында үлкен үлкен актерлар жұмыс істеп жатқан болатын бәрі де үмітті болады бұл қапан бадыров бұл шәкен айманов ә, бұл бұл елубай өмірзақов номері бірінші актер міне сол актерлар үміттеніп жүрген кездері асқар тоқпанов есіне алады ешкім сенген жоқ дейді менің қаллекейді абайдың рөліне таңдағанымды әрине қалекейдің тәжірибесі бар үлкен актер болатын және абайды орындауға келген кездері біраз еңбектенгенін көреміз өлеңдерін ол жатқа оқитын абайдың көп деген өлеңдерін жатқа оқитын сондықтан да абайға ену оңай болды дегеннің өзінде де тіпті қиындықтар көп болады енді бірінші кезекте ә, бұл абайдың үлкен философ ел ағасы ретінде халық ә, алдына шығуы және жаңағы ә, кірме дейді ғой сол кездегі сол тобықтылардың ішіне кірген кірме айдардың жаңағыдай жәбір көріп жатқан кездері ажармен екеуі сөз байласып елден қашқан кезде бұларды ұстап алады ғой жаңағы кімдер тобы оразбайлар тобы жиреншелер сол жазаға тартайын деп жатқан кезді арашаға түсіп осы араша арты үлкен билер сотын алып келеді абай сол жерде сүйіскен екі жастың жағына шығып анау бұрынғы ата бабалар жолының қате тұстарын дейміз ба айтып біз бұлай жүрмеуіміз керек мына жастарды не аман алып қалуымыз керек деп ара түседі міне осы жағдайда абай қалекейдің жұмысы үлкен болады айналып келген кездері мынандай бір ә, деректі өзі асқар Тоқпан өзі есіне алады мынау естелік кітабында біз дейді репетиция жасап жатқан болатынбыз дайындық жұмысы жүріп жатқан ә, мұхтар әуезовтің залға келіп отырғанын білмей қалыпты сөйтіп олар қараңғы залда ә, мұхтар өзіп тыңдап отырады да өзі семейге жол жүріп бара жатса керек жаңағы репетиция жүріп жатқан кезде бір кездері орнынан атып тұрып спектакльдің жаңа дайындығы тоқтатып әй қалеки әй асқар мынауларың не сен? қалеки сен мынау мынау сөзді сен айта алмай тұрсың қалай сен абай боласың мынау сөз деген ең түйінді сөз сен аузың ыыы ә... тілің келмей күрмеліп айта алмай тұрсың бұл негізгі сөздердің бірі ғой егер осын айта алмасаң сен қалай абай боласың мен бақытсызбын мынандай абайы бар мынандай режиссер бар, бар» деп дейді жаңағы асқар тапқан айтады мені көрсетті дейді сөйтіп дейді түсінсеңдер дейді бұл абай деген бұл симфония а сендер дейді оны симфонияны балалайкамен орындап тұрсыңдар мен бақытсызбын деп есікті тар тар шауып семейге кетіп қалды дейді одан кейін келген жоқ дейді бұл дейді біздің дейді төбемізден мынау мұздай суды құйып жібергендей болды дейді бұл бізді де ә, мені де ә, қалекиді де бүкіл ә, дайындық барысында жұмыс істеген барлық актерлар құрамында ә, да есімізді жиғызып дайындалу мәселесін жаңаша бастауға жауаптылықпен келуге қатты жинақтады дейді бұл асқар тоқпановтың дипломдық спектакль болып есептелінеді себебі ол гетисті бітіргеннен кейін дипломға спектакль қою керек болатын өз сахнасында арнайы сөйтіп ә, мәскеуден үлкен делегация келеді абайдың осы кезде сахнаға шығуы бұл біздің қазақ халқы үшін оның рухани әлемінің қалпына келтіру тепе теңдікті қалпына келтіруде үлкен рөл атқарған қойылым болды неге себебі біздің алдындағы ашаршылық отыз бір отыз қазақты бір қатты теңселтіп кеткен одан кейінгі болған сәл ә, азнаулақ жақсы күндерден кейін болған репрессия қанды террор бұл қазақ халқының бетке ұстаған қаймақтарының бәрін тағы да сыпырып кеткен болатын қазақ халқының рухы деген кездері бәсейген кездері осы абай сахнаға шыққан кездері халық бір серпілген ерекше бір қойылым болып қазақтың театрдың несіне тарихына алтын әріптермен жазылып қалған қойылым болып есептелінеді сөйтіп қырықыншы жылы бұл кесері өтті тұсаукесер туралы қазақ театрының тарихында бірінші томында өте кең айтылады және де өте жалпы ерекше жақсы әсерлерде қабылданады бұл туралы айтқанда бізге бірінші кезекте осы кезеңде жазылған жаңағыдай рецензиялар дейміз ғой соны назарда ұстаймыз қараған кездері шынында да өте жақсы пікірлер айтылады себебі қойылым шынында да бас аяғы бүтін ерекше қойылым болып шығады бұл қазақ авторының сахнаға қазақ режиссерінің қоюы бұған дейін қазақ сахнасында өзіміздің режиссерлар болды серке қолыпта, анау қазақ театрының басында Қорманбек жандарбеков та ә, режиссер болып жұмыс істеді басқа да істеді бірақ олардың бәрі де арнайы білімі жоқ ә, мамандар болатын одан кейін мәскеуден шақырылған басқа да режиссерлар ұлты орыс еврей басқа ұлттың өкілдері бізде жақсы спектакльдер қойды соған қарамастан ұлт Ә, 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 режиссурасы соның ішінде оқыған арнайы дипломмен келген режиссердің жұмысы осы жағынан келген кездері біздің қазақ театрының тарихындағы осы абаймен басталуы кімнің асқар тоқпановтың да еңсесін көтерді міне сондықтан да абай ақын абай философ кемеңгер ұстаз әке қоғам қайраткері композитор қысқасы бүкіл интеллектуалдық қасиеттерге бай сегіз қырлы бір сырлы ұлы адам мұндай бейнені кім жасамақ деген кездері әрине қалекидің жұмысы алдыңғы планға шығып қалекиді қалеки қылған осы абай мынау сахнаға әлі де жаңа жоғарыда айтып кеткен жаңағыдай ситуациялардан кейін абайды ә, келтіре жатқан кездері мынандай эксперимент жасайды асқар тоқпанов арнайы сол жерде гримерді шақырып абайдың сыртқы бейнесін жасайды гримін жасайды парик кигізеді шаш сақал қойып және қалекиді киімін кигізіп жаңағы толық гриммен репетицияға шығарған кездері дейді қалекидің өзі айтады мен мен де емес тек қана айналамдағылардың бәрі де абайдың образына кіргендей болдым толық себебі мына гримнің да сырт келбеттің де әсері мықты болса керек сондықтан да сахнаға шыққан кездері көрермен бірінші кезекте абаймен тірі абаймен жүздескендей бір ерекше әсер алады егер қарап отыратын болсақ біздің мысалы абайдың абай болуы ә, бірден бола кеткен жоқ қазіргі біздің білетін абай сол кездегі абай ол кездерде отызыншы жылдардың ортасы аяғына дейін кейін де абайдың ұлы ақын екені ойшыл екені ол жағына келген кездер деген айтыс тартыстар -тар көп болып жататын әуезов оның бәрін қорғап шыққанның өзінде де әлі де талай нәрселер айтылып жататын қарсыластар көп болатын міне осындай жағдайда сахнаға абайдың шығуы және ә, абай тірідей болып келуі мынау ә, театрдың құдіреті ғой енді сахнаның көрерменнің бәрі де осы абайды шын абайды көргендей болып абай осылай образы дүниеге келеді міне осыны цитата ретінде айта кететін болсақ міне алдымен көңілге қатты қонатыны абай образы абай рөлін ойнайтын қалыбек сахнаға шыға келгенде ақ күтіп отырған абайды көргендей боласың алдыңа сыртымен де ішімен де, де толық жасалған абай тұрады абайды бірден сүйесің көңілің бірде орнығады манадан бері ойында тұрған бір сұрау алынып қалады ойынның аяғына дейін әттеген ай келмейді ойыңа абайға лайық қозғалыс сөз толқынын бұзбай артық акцент жасамай сөйлеу ойын көрушіге әрбір аз қоблысын жеткізуге қалбектен жақсы табылған қарапайым қалыпқа түсіп қалмай образ тұлғасын бұзбай шығады дейді бұл ғабит мүсірептің жаңағы айтып отырған әсері рецензиясында біз абайдың шынында да халықтың көңілінен шыққандығын көреміз және де бұл жаңа айтып кеткен жоғарыда айтып кеткен эталон деген мәселеде осы басқа кейінгі жасалынатын абайларға да осы эталон болып қалды енді әрине тек қана бұл жерде абай емес абай трагедиясында кейіпкерлер көп солардың ішінде мысалы абайдың шәкірті Ә, керім ә, керім деген кейіпкер бар бұл енді жаңағы оп операда әзім дейді трагедияда керім деп берілген шәкен аймановтың орындауында және қапан бадыровтың орындауында осы керім ерекше роль болып шығады жиреншені сол кездері Ә, Серке қожам қожамқұлов қалкен әділшінов оразбайды оразғали жұмағұлов отан соғысында қайтыс болып кеткен актер баймағанбетті сейфулла телғараев зейнепті рахия қойшыбаева айдары мәнтай сыздықов ажарды жамал жалмұхамедовалар сомдайды отан соғысында қайтыс болған талантты актер оразбай оразғали жұмағұлов ораз жайлы да режиссер айта келе оразбай жайлы василя қызының айтқанын еске алады бұл енді асқар тоқпановтың алып отырғаны оразбайды орындаған актер туралы абай өлді деген ауылдың бір есауысы ауысы сүйіншілеп келеді оразбай әлгі жігітті қамшысымен қақ маңдайдан тартып жіберіп абай қазасы ел қазасы көш тоқтатылсын арқан қиылсын бастарына қара жамылсын абай бір піл еді ау мен де бір кәнден ит едім енді кімге үрем үрер кісім қалмадау деп нардай шөккен екен дегенді асқар тоқпанов осы ә, естіген болу керек осы жерде келтіреді Ж, қандай абайдың қарсыластары трагедияда болды және олармен абай қалай күресті бұның бәрі әуезовтың жаңағы трагедиясында керемет көрінеді әуезов біз жоғарыда айтып кеттік қой әуезов көңілі толмай кетті де одан кейін ә, дайындыққа келмеді тұсаукесер кезінде бірақ көрді сонда жаңағы ашуланып кеткен есікті тарс шауып кеткен Ауызовтың осы премьерадан кейінгі пікіріне келетін болсақ ол былай дейді екен әуезовтың ел аузына тараған жаман қалибектен жап жақсы абай шығыпты дейтін кезі де осы ә, тұсаукесер кезінде болады гетис оқу бөлімінің меңгерушісі марченко тоқпановтың дипломдық спектаклін ондағы режиссерлік ансамбльдік шешімдерді өте жоғары бағалапты қалибек бүкіл одақта саусақпен санайтын ұлы актер екеу болса соның біреуі біреу болса соның нақ өзі деген баға береді қалибектің жұмысына абайдағы ол качалов москвин хмелев сияқты айтулы дарын ә, са, сахна саңлағы деп бағалайды бұл жаңағы ә, асқар тоқпановтың ә, дипломдық жұмысын бағалаған кездегі кетестен келген мамандардың бағасы демек бұл жерде біз айтуымыз керек ә, қазақ сахнасындағы абай алғашқы абай ерекше шықты және де елдің ғана емес арнайы келген мамандардың да көңілінен шықты енді бұл ә, 40-шы жылы қойылған болатын 40-шы жылы ә, одан кейін мінекей соғыс басталып кетті де. біздің ә, театр сахнасында бұл абай жүріп жатты бірақ кейінгі арада тоғыз жыл өткен кездері қазақ ұлт театры абайға қайта оралады бұл қандай абай деген кездері бұл енді шәкен айманов сол кездері театрда актер бола жүріп театр режиссурасына ауысқан кезі болатын міне сондықтан да абайдың екінші сахнаға келуі осы шәкен аймановтың режиссерлік қызметімен байланысты қойылым ә, арада тоғыз жыл өткен бар 49 тоғызыншы жылдың 28 сегізінші желтоқсанында ә, қойылады сахнаға мұнда иисировка авторы Шекен шәкен айманов және яков штейн деген сценаристпен бірге және абайдың роман эпопеядағы өмірінің жаңағыдай түйінді түйінді кезеңдерінің бәрі қамтылып сахнаға абай басқаша қырынан шығады сахнаның екі жағында Ә, бір жағында ә, автор инсюровка автор шәкен айманов автордың атынан сөйлеп отырған ә, болады да екінші жағында қадиша бөкеева екеуі автордың әуезовтың атынан сөйлей отырып ы ә, оқиғаны романды оқып отырған сияқты әрі қарай сахналық әрекетке ауысып кетеді сөйтіп осы инсюровка ә, осы қазақ театрының тарихындағы тағы бір белес болады неге дегенде бұл елу екінші жылы осы спектакль үшін ұлт театрының спектаклі шәкен айманов қазақстан республикасының мемлекеттік сыйлығын алады осы екінші қойылымды инсировканы қолған алған кездері ауезов өзім көмектесем деп шәкен аймановпен енді шәкен айманов барып сөйлеседі ғой осындай жоспарымыз бар деп келісім берсе керек ауазов бірақ қолы тимей кетеді да жаңағы ә, тапсырыс кезінде спектакльдің осы пікір білдірген кездері жаңағыдай коллективтің алдында көркемдік ұжымның алдында өзі кешірім сұрайтыны бар ауезовтың айтады мен дейді айманов жолдасқа сөз беріп едім нетемін деп көмектесемін деп бірақ мен инсюровка жасауға мен қатыса алмай қалдым дейді бірақ жаңағы пікір айтатын кездері мынандай керемет ескертпелер айтады мен енді бұны сценограммасында мынадай назар аударсақ былай дейді по линии драматургического построения инсировки правильно взят линия показа Абая как общественного деятеля и поэта, так как показать в инсценировке весь роман невозможно. Театр правильно показал противоречие между Обаем и Кунанбаем. Это не личные, а общественные противоречия, столкновение между нарождающимся новым передовым и уходящим старым бұл жерде енді абай мен құнанбайдың арасындағы тартыс қой оны да ол кездері ашық айта алмайды сондықтан да енді ауезов ә, астын сызып көрсет ады. спектакль должен прозвучать не с плохой стороны он в дополнение к роману увековечить имя абая воспитывает молодежь дейді абай жолы романына қосымша мына спектакль соны толықтыру керек деген мәселеде өте жақсы ойларды әрине бұл үлкен жетістік болып жоғарыда айтып кетті мемлекеттік сыйлық алды және бұл қазақ театрының тағы да абай танудағы жаңа бір белесі болып есептелінеді. және үшінші абай бүгінгі айтып кететін дәрістегі бұл 1962 жылы бас театр сахнасына қойылған белгілі режиссер мәскеулік режиссура мектебін бітіріп келген әзірбайжан мәмбетовтың абайы болады. бұл енді трагедияға қайта барады ауезов өзі сол трагедияның мәтінін алғашқы қойылған трагедияны енді басқа қырынан ә, ашуға тырысады шынында да бұл спектакльде қазақ театрының тарихында үлкен із қалдырған спектакльдердің бірі себебі мамбетовтің дәуірі деп аталатын осы елуінші жылдың аяғы алпысыншы жылдан бастап мынау сексен тоқсаныншы жылға дейінгі отыз жылдан аса уақыт осы спектакльдің сахнаға Тұрақтауымен басталады абаймен себебі мамбетовтың несінде қойылымында алдыңғы қырқыншы жылғы асқар тоқпановтың қойылымына қарағанда мүлдем басқа ә, мәселелер көтеріледі бұл жағынан келген кездері асқар тоқпанов тоқтаған детальдарға бармай әзірбайжан мамбетов болса осы үлкен полотнода ә, жалпы формасына негізгі айтпақ ойын ә, абай кім деген кездері абайдың образын алдыға шығарып оны халықпен бірге халықтың ә, жанашыры ел ағасы ретінде осы ә, қойылымда ә, көрсете алады сондықтан да бұл жердегі абай ә, біздің ә, осы сахнаның үлкен актері ыдырыс ә, ноғайбаевтың орындауында шынында да үлкен образ болып шығатты. міне қарап отыратын болсақ осындай үлкен тұлғалардың орындауында үлкен режиссерлардың қоюында абай қазақ театры сахнасында абай абай болып қалыптасты ал енді алғашқы абайдан кейін көп ұзамай музыкалық театр сахнасына абайдың шығуы бұл енді басқа дәрістің басқа тақырып болып есептелінеді ورسګی چې خوشحاله وومستل